Өте дәмді көже дайындаймыз. Алдымен салқын суға қазы немесе жылқы етін салып, қайнатып аламыз. Бетіндегі көбіктерін алып, астын басып 2 сағатқа қалдырамыз. Бізге қажетті арпа, тары, күріш, айран, құрт, бұршақ немесе жүгеріні дайындап қоямыз. Арпа мен тарының және құрттың үстіне қайнап тұрған ыстық суды құйып 15 минутқа қалдырамыз. Піскен қазыны алып, көбіктерін 2-3 рет тазалап, қажет болса тұз саламыз. Қайнап тұрған ыстық сорпаға арпа мен күрішті салып 25 минуттай осылай пісіріп аламыз. Кейін тарыны салып 10 минуттай пісіреміз. Астын өшіріп, горохты саламыз және жартылай суығаннан кейін барып, дәміне қарай құрт және айранды салып ұсынамыз.